бұл өмірге келген әрбір сәбидің орны бөлек. Ештеңеге қарамастан, олардың бәрі бақытты болуға тең құқылы. Міне, кеше ғана Шымкентте шымылдығын 12-ші рет түрген Жұлдызай балалар шығармашылық фестивалі. Осы ойды негізге ала отырып, ерекше туылған балаларды қоғамға сіңдіруді мақсат етеді. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған байқауда жыл сайын 5000-нан астам қатысушы өз өнерлерін ортаға салып, 6 өнер түрінен додаға түседі. Менің өзім кеше өткен байқауға барып қайтқан болатынмын. Балалардың керемет өнерін көріп, жүректің елжіремеуі мүмкін емес. Ал дәл қазір сіздердің де өз көздеріңізбен аталмыш байқауды көруге мүмкіндіктеріңіз бар. Бейнематериалға назар аударсақ. Асқан шеберлік, биік талғамды танытып тұрған мына көрмедегі бұйымдар бүлдіршіндердің қолынан шыққан. Көпшілікте кездеспейтін ықтияттылық пен төзімді керек ететін өнерге ден қойған балалар шебер дүниелерді сабақтан тыс уақытта жасайды. Арасында қолөнершілерді баптап келетін Сайра мектебі ерекше балаларға арналған фестивальдің тұрақты қатысушысына айналған. Мына екі қолындағы жұмыс туралы айтып беріңізші. Тәуелсіздіктің 25 жылына арнап дайындадық. Тәрбие шапайдармен жасадық. Тұңғыш президентке арнайы аяқ киім сыйладық. Соны балалар өз қолөнерлерімен істеген еді. Оны өте қуанышты болып, президент ағамыз бізге сондай не грамота жіберді әтетіні. Біз оны көріп баруға рұқсат алған едік, рұқсат беріп, біз өткен жылы ақпан айында барып көріп қайттық. Мұражайда тұңғыш президент мұражайда сақталып жатыр, біз қорында тұр. Өмірге деген асқан құштарлықпен ән салып тұрған балақайларды көріп, күнделікті ұсақ түйекті еріксіз ұмытасың. Бұл балғындар қолданбалы өнермен қатар орындаушылық шеберлігімен де додаға түсуде. Солардың бірі Аман сыныптастарымен бірге Шымкент қосалқы мектеп интернатының намысын қорғайды. Ол бүгінде өнер мен спортты қатар алып жүр. Сәкен Аман, жасым онда. Гелоскутермен мен билеймін. Биге қанша уақыт дайындалдың? Екі апта. Кіммен дайындалдың? Зағир апай, Құмар ағай. Елге кеңінен танылған сәт триосының жұлдызы Жұлдызайда жанған еді. Фестиваль болашақ жеңімпаздарға да жол ашпақ. Топ жарған балалар, гран-при алған балалар номинация бойынша шетел халықаралық фестивальге қатысады. Оған біз қаражат бөлеміз. Және балаларға енді призовой фонд дейміз ғой, өте жақсы приздар бөлінеді. Ол гаджеттер, телефон, сотовый, ұялы телефондар. Сол бойынша балалар бір-бірін түсіріп, бір-бірімен айналысып, бір-бірімен дос болып, жылдан жыл енді бірге сондай достығын нығайтады. Алдағы уақытта ел аумағынан 300 өнерпаз іріктеліп, республикалық сайысқа жолдамалады. Үздіктер келер айда анықталмақ, ал әзірге біз тағым қысып, кішкентай күнгейлік қаһармандарға сәттілік тілейміз. Құрметті телекөрермен, жаңа ғана өздеріңіз куә болған фестивальдің қатысушылары, өзім бағдарламаның басында айтып кеткендей, біздің студиямызда қонақта Шымкент қаласындағы Үміт мектеп интернатының шәкірттері, кешегі сайысқа қатысқан Балау Садуэті, сондай-ақ Үміт мектеп интернаты директорының тәрбиесі жөніндегі орынбасары Ақмарал Жүсіпқызы біздің студиямызда. Студиямызға қош келіпсіздер. Ақтолқын Жүсіпқызы. Ақтолқын Жүсіпқызы, кешірім өтінем. Сіздер кеше сайысқа қатыстыңыздар, жалпы өнерлеріңізге куә болдық, алтын өмірай деген ән айттыңыздар. Жалпы балақайлардан бірінші сұрасам, концерттен алған әсерлерің қандай? Қиын болды ма, қорықтыңдар ма, немесе ұнады ма, несімен ұнатынаса? Маған және ән, мен өзім көңілді әннен серік алдым, және билегендер ұнап ма. Ал Сымбат, саған? Маған өте қатты ұнады. Менің таңғалған жерім, ол сөйлей алмайтын балдар биледі. Мен соған таңғалдым. Жалпы, бұл фестивальге қанша уақыт дайындалдыңдар сендер? Әнді кім таңдап берді? Бізге Тамара апай дайындап. Өздерінің жетекшілерің, иә, музыкалық жетекшілерің. Сіздер енді өзіңізге Ақтолқын апай сұрақ, жыл сайын қатысып тұрасыздар, сіздерден шыққан сәт трио осы
жұлдызайдың жеңімпаздары болған білеміз. Жалпы сізде өнерпаз балдар көп па осындай? Иә, бізде өнерпаз балалар көп. Біздің мектебіміз мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған мектеп-интернат. Бізде көзі нашар көретін және көрмейтін балалар оқып білім алуда. Дегенімен бұл балалар өнерден, өнердің биік шыңдарынан көрініп, бәйгеден орнап жүрген балалар. Осы былтырғы оқу жылында ғана біздің осы мектебіміздегі самғау дуэті осы жұлдызайдың гран-приін жеңіп алды. Астанаға барып. Ал енді биыл мына осы жас балауса тобын шығарып, бұл балалардың да жаңа қанаттарын қатайтып, өнерге баулып жатқан жайымыз бар. Керемет, бәрекелді. Сендердің өнер көрсетіп жүргендеріңе дуэт болып, бірге ән салып жүргендеріңе қанша уақыт болды? 3 жыл болды. 3 жыл болды ма? Жалпы балауса дуэтін құру кімнің идеясы? Ол енді бізде ұжымда мектеп басшылығы және музыкалық жетекшілер барлығымыз енді ұйымдасып, ақылдаса отырып, осындай біздегі жаңағы гран-при алған балалар жоғарғы сыныпты бітіргесін бітіріп кетеді ғой. Ал одан кейін біз осы балаларды төменгі сыныптан бастап баулаймыз. Өнерге баулаймыз. Баулып, осы топты ақылдаса отырып, барлығымыз құрып, жаңағы музыкалық жетекшілеріміз тәрбие білім беруде музыкалық жағынан. Жақсы. Кешегі айтқан өлең алтын өмір ай. Төрт қатарын айтып бере аласыңдар ма қазір бірге? Айта ғой. Қарасам ойлымна, құлпырған айнала, ғажайып қайда да, керемет небі, бақытты балаша, күлкімі шараса, емес пе тамаша, сүрсегім әр. Бәрекелді, өнерлерің өрге жүрсін дейміз. Болашақта қандай армандарың бар? Көзім жа? Менің арманым әнші болу. Елге танымал әнші болу. Сен? Мен Роза Рымбаева апам сияқты үлкен сахналарға шығып ән айту. Ниетіңе жетсең келеді, Сымбат. Осы орайда айтып кететінім, құрметті телекөрермендер, біз тікелей эфирде екенімізді естеріңізге саламыз. 21-44-50 нөміріне хабарласып, біздің балақайларға, Ақтолқын апайға сұрақтарыңыз болса, немесе қандай да бір тілектеріңіз, пікірлеріңіз болса, хабарласып қойсаңыздар болады, ортаға салсаңыздар болады. Сонымен ары қарай жалғастырсақ, тағы бір мен айтып кететінім, осы былтыр 2016 жылдың қазан айында мына Сымбат деген қызымыз Роза Рымбаева мен менің ең бақытты күнім деген КТК телеарнасының тележобасына қатысып, одан кейін жаңа Алматы қаласына барып, Роза Рымбаева мен бірге ән шырқап қайтты. Ол кісілер де келіп, біздің мектепті түсіріп, мына Сымбаттың үй-жайын отбасымен танысып, мына үлкен іс-шара өтті. Келіп танысып, сүйікті әншімен кездесіп үлгерген екенсің ғой, танысып екенсің ғой. Бірге ән айтты Роза Рымбаевамен. Қай жерде? Алматы қаласында. Кешірмеген бізге. Хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе? Сіз тікелей эфирдесіз. Сәлеметсіздер ме? Мен мына балдарға тілек айтайын деген едім. Иә, тыңдап тұрмыз. Кішкентай болсаңдар да мына өнерде алғаш қанат қағып жатыр екенсіңдер. Болашақта үлкен танымал әнші болуларыңа тілектеспін. Қанаттарың талмасын. Жақсы биіктен көріне берсін деп тілек айтқым келеді. Әмин, көп-көп рахмет ақ тілектеріңізге. Рахмет. Көрермендеріміз, біздің осындай кішкентай балалардың шексіз өнеріне сүйсініп отырған ақ тілектері ғой. Жалпы сіздерге, балақайларға, сіздер өздеріңіз мектеп ішінде оны өнерге баулы тәрбиелейсіздер, жалпы тағы да қолдау көрсете ма сіздерге? Қандай қолдау көрсетеді? Сырттан немесе мектептен тыс дегенде. Иә, бізде мына мысалы біздің мектеп ұйымы облыстық білім басқармасына қарасты, сондықтан да осы білім басқармасынан бізге қолдау көрсетеді. Биыл жылда фестиваль өтіледі ғой, осындай мүмкіндігі шектеулі балалардың арасында. Сол фестивальда да биыл осы наурыз айында өтілді. Ол жерде де біздің мектептің оқушылары жақсы өнер көрсетіп, биік шыңдардан көрінді. Жылда ешқандай барлық конкурстардың барлығына біздің балалар қатысып келеді. Мына сәт триосы да осы бірінші сыныптан бастап біздің мектебімізде білім алған балалар. Мына одан кейінгі мына Ақмарал, Мақсат, Ақниет деген мына осы телеарнадан көрініп жүрген
осы әнші балаларымыз да осы біздің мектеп интернаттың түлектері. Түлектеріміз бар дейсіз. Түлектеріміз жетерлік, иә. Мақтанып, мақтанышпен айта аламыз. Бәрекелді. Сымбат, Досжан, сендердің репертуарларыңда қанша ән бар? Көптеген әндер бар, иә. Санап көрмедіңдер ме? Жоқ. Көбіне кім таңдап береді сендерге әнді? Көбіне Ғалымжан ағай, Тамара апайымыз таңдап береді. Болашақта қандай жоспарларыңыз бар балаларға, балалардың өнеріне байланысты тағы да бір конкурстарға қатысып, немесе жарыстарға, немесе мектепте ұйымдастырып дегендей? Биыл осына жұлдызайға қатыса отырып, біз тек қана енді вокалдан емес, биыл енді біз жұлдызайға екі вокалдық топты апардық, осына екі балалар баласуа дуэтін апардық, және жеке орындауда Хабибулаева Дурдана деген қызымыз барды, одан кейін аспаптық орындауда апардық. Бес оқушы домбырамен күй жарысын апардық. Енді осы биыл... Қол өнерден де қатысты ғой? Иә, қол өнерден де балалар қатысып, біздің екі жобамызды таңдап алды. Екі жұмысымызды таңдап алды қол өнерден. Және де осы жылзайға қатысы отырып біздің бір байқағанымыз, біз енді келесі жылы біз биден де апарсақ деген ойымыз бар. Себебі бізде биші қыздарымызда көп, ортаңғы топта бар, жоғарғы сыныптың оқушыларынан да биші топтар бар. Келесі жылға біз соны ойға түйіп қайттық. Енді биде қол қалсақ деп. Жаңа өзіңіз айтып қалыңыз, қол өнерден екі жұмысымызды таңдалды. Екі жұмысымыз таңдалды. Қандай жұмыстар? Оны мұражайға орналастырады. Иә, ол жаңа... Сөзіңіз алдыңыз да, кешірім өтінем. Сіз тікелей эфирдесіз, сәлеметсіз бе? Алло, сәлеметсіз бе, айта беріңіз. Техникалық ақауларға байланысты бізге дұрыстап хабарласа алмай жатқан сияқты, айта беріңіз. Жаңағы қол өнер жұмыстары байланысты. Бізде жаңағы жоғарғы сыныптың оқушыларының, 10-11 сыныптың оқушыларының құмнан, тастан жасалған. Кеше көрмеде неше түрлі бір әдем жұмыстарды көріп таң қалдым. Әртүрлі, қарапайым мысалы, жіптің өзінен бір табиғаттың көрінісін берген, қолдан жасалған мысалы, кәдімгі өзіміз қолданатын күнделіктейде себет мысалы, жұмыртқа салатын ыдыс, балаларын өз қолымен жасалған, және бізде жәрменке өтеді, жәрменкеде де сол балаларын қолын жасалған жұмыстарын қызығып көрермендер сатып алады. Одан кейін осы биылғы оқу жылында өткен мына осындай бір үлкен жәрменкеде облыстың әкімі біздің жаңа қол өнерімізге өзі ол кісі ерекше тоқталып, сол облыс әкімінің біз мақтау қағазын алдық. Біздің қол өнерімізге ерекше тоқталды. Керемет, кешірім өтінем, бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәлеметсіз бе, сіз тікелей эфирдесіз, айта беріңіз. Қалайтарыңыз талмасып бейм. Менің сұрағым осы сәттенісінің тағы да бір сөзі бар тұғын. Сол қайда қазір? Сұрақ түсінді ма? Сәттіреусі қазір қайда деймін? Рахмет. Сәттіреусі әлі де қазір шығармашылық жұмыстармен айналысуда. Бір бала шығып кеткен екен құрамында. Ол қазір қайда дейді? Ол бала шығып кетті, бірақ ол бала өзінің жеке орындаушылығымен айналысуда, жеке шығармашылығымен айналысуда, ал жаңа қалған екі баламыз әлі де өзінің жұмыстарын жалғастырып, Алматыда айналысуда шығармашылық жұмыстарымен. Керемет. Сіз жаңа айтып кеттіңіз қол өнер бұйымдарын жалпы халық сатылымға шығарылады деп. Оны халық қайдан көре алады? Мен мысалы кеше көрмеден ғана көрдім. Бір жерден көріп... Біз осындай жаңағы конкурстар болған кезде, жаңа мүмкіндігі шектеулі балалардың арасында осында жәрменкелер болған кезде соған қатысамыз. Жәрменке көрмелерге шығарып тұрасыздар. Иә, шығарып. Жалпы мектептен көруге болмай ма, немесе арнайы бір жер жоқ па? Мектептен де болады келіп көруге балалардың жасаған жұмыстарын. Ендеше, құрметті телекөрермендер, кеше мен өзім көріп куә болып қайттым. Балалардың жасаған жұмыстары керемет. Бүлдіршіндердің қолынан шыққан еңбек деп айтуға келмейді. Сондай тиянақты, сондай шебер орындалған Үміт мектебіне арнайы өздеріңіз келіп көріп, ұнаған бұйымдарды алуларыңызға болады. Сіздерге көп-көп рахмет дегім келеді. Қанаттарыңыз талмасын, өнерлеріңіз өрге жүзе берсін. Осындай өнерлі шәкірттеріңіз көп бола берсін. Ал сіздер солардың жұлдызының жануына мұрындық болып жүре беріңіздер. Осындай қадірлі еңбектің жемісін жеңіздер дегім келеді. Бізге алтындай уақыттарыңызды бөліп келгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Құрметті көрермен, біздің сұхбатымыз аяқталды. Біздің арнада қалыңыздар.